достар, барлығымыз елордамыз Астананың мерейтойын көпке дейін есте сақтайтын шығармыз, е? Себебі, керемет мерекелік шаралармен қатар, сүйікті шаһарымызда түрлі жаңа нысандар да пайда болған. Оларда еліміздің өңірлері Астананың 20 жылдығына сыйға тартқан. Сәлем, достар! Астанамыз қандай әдемі, е? Мен жазғы демалысымда түрлі үйірмелерге қатысып, Астананың әсемділігін тамашалауға уақытым болмады. Я, менің де спорттық жарыстардан қолым босамады. Сосын өзіме, жоқ, олай болмас. Достармен көрісіп, Астананың керемет жерін тамашалап келуім керек деп өзіме сөз бердім. Ал мен болсам, таяуда ғана жазғы лагерден оралып, Астанамыздың жаңа бейнесін көре алмадым. Қазір біз мұны бірге көреміз. Кеттік. Жертан ғажайып, көпірмен келе жатып, керемет әсерге бөлінеді кенсің. Рас айтамын, ішіне кірсең, бір таңғажайып, сиқырлы әлемде жүргендейсің. Ал кешкі мезгілде мында мыңдаған жарық шамдар қосылады. Сол кезде жұлдыздардың дәл асында жүргендей боласың. Достар? Достар, мені де көтіндер! Жылды бойы түрлі үйірмелер мен жазғы лагерлерде болған кейіпкерлеріміз әлі сол керемет архитектуралық көріністерді тамашалай алмады. Сол себепті бұл аптада олар осы кемшіліктің орнын толтыруды жөн көрді. Ясмин, Әмір мен Әділжан бас қосып, туған қалаларына серуенге шықты. Алғашқы серуен құрған орны Ерке Есіл жағасындағы жаяу жүргіншілер көпірі. Алыстан бұл керемет құрылыс үлкен сиқырлы балыққа ұқсайды. Жаңа көпір Атырау облысының елордамыздың мерейтойына арнаған сыйлығы. Ол жаяу жүргіншілер мен велошабандоздар үшін ыңғайлы. Ал көпір ашылғалы бұл жер астаналықтар мен келген қонақтардың сүйікті демалыс орнына ғана емес, селфи жасайтын танымал жердің біріне айналды. Бұл жердің әдемілігін сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Ол Атыраудың өзіндік символы. Ал енді ол осы көпірдің қараушысы іспеттес. Үш достың серуені әрі қарай Ұлытау аллеясымен,
қазақ еліне мың алғыс монументін аралауға ұласты. Бұл Қарағанды облысының Елордаға тартуы. Астананың төріндегі салтанат қақпасынан бастау алып, Түркістан көшесіне дейінгі аумақта алатын бұл аллея аспан астындағы мұражайға ұқсайды. Айта кетейін, аллеяның ұзындығы 250 метр. Мұнда Ұлы таудың басты көрнекті жерлерін көруге болады. Мысалы, Әмір Темірдің таш жазбасын мына көшірмесі, ал оның түп нұсқасы әйгілі Эрмитажда сақтау отыр. Бұдан бөлек, аллея бойында түрлі тарихи ескерткіштер орнатылған. Олар петроглиф жазуы бар тақталар, тас бейнелер мен темір дәуірінің металлургиялық пештері. Ал саяжолдың басты көркі Қазақ еліне мың алғыс монументі. Ескеркіш 4 мүсіннен тұрады. Ортасында 3 нәсілді баланы қорғап тұрған Қазақ әйелінің бейнесі әспеттелген. Бұл мүсінді Қазақстан аумағына жер аударған түрлі ұлт өкілдеріне пана болған Қазақ халқының мерімін білдіреді. Астанамызды одан әрі нұрландыра түсті. Бас қаламыздың 20 жылдық мерейтойына барлығы 10 мәдени әлеуметтік нысан сыйға берген екен. Астанаға тарту бұл оның тұрғындарына тарту. Біз оның бір парасын өздеріңе таныстырды, қалғаны құпия болып қалсын. Оларды өздерің көргендерің абзал. Қош сау болыңдар.